Шымкентте қош келдің жаңа жыл атты президенттік жаңа жылдық шырша мерекесі өтті. Мерекелік кешке балалар үйлерінің тәрбиеленушілері ерекше қамқорлықты қажет ететін балдырғандар, көп балалы отбасылардың балалары сондай-ақ халықаралық республикалық олимпиадалардың жүлдегерлері қатысты. Жаңа жыл бүлдіршіндерге керемет көңіл күй сыйлап, армандарына жан бітіретін ерекше мереке. Көрме орталығындағы жаңа жылдық бағдарламада ертегі кейіпкерлер мен өнерпаздар қонақтарға әсерлі көңіл күй сыйлады. Қала әкімі Ғабит Сыдықбеков Қазақстан Республикасы президентінің атынан балаларды жаңа жыл мерекесімен құттықтап, ізгі лебізін білдірді. Адамдар жыл сайын аса келетін осы ғажайып пен сиқырға толы мереке сіздерге де қуаныш сыйласын. Жаңа жыл жағымды жаңалықтарға, жаңа жеңістер мен толағай табыстарға бай жыл болсын. Кез келген жеңіс пен жетістік үлкен еңбекпен келеді. Ол үшін өзіңді жан-жақты дамыту керек. Сабаққа зейін қойып, көп кітап оқып, спортпен айналысып, өнерге ұмтылу қажет. Ұлы істер мен биік белестерді бағындыратын жас ұрпақ сіздер деп сенім артамыз. Ата-аналарыңызға құрмет көрсетіп, үнемі қуантып жүріңіздер. Кішілерге қамқорлық жасап, жақсы үлгімен өнеге болыңыздар. Әр күндерін бір жақсылықпен басталып, бір жеңіспен аяқталатын болсын. Келе жатқан 2024 жыл ұшқыр арман қиялдарымыз бен тілек ниеттеріміз орындалатын жарқында көңілді жыл болсын. Жаңа жыл әр отбасына бақ береке мол ырыса келсін. Жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Ұйымдастырушылардың айтуынша шараның басты мақсаты балаларға жаңа жылдық көңіл күй сыйлау. Іс-шара барысында қонақтарға қаламыздың белгілі қоғам қайраткерлерінің бейне құттықтаулары ұсынылды. Жаңа жыл қарсаңындағы керемет кеш шырша жыры әнімен шырқалып, көпшіліктің қатысуымен сазды ойындарға ұласты. Жалпы бүгінгі шараға 300 бала қатысты. Олар оқу ісінің үздіктері, спортта жетістіктері бар балалар негізі. Биылғы жылға сыйлық қоры әр балаға 100 мың теңге ақша. Ол ақша ата-аналарының шотына қазақ тілінде атамекен аңыздар кітабы, содан кейін тәтті сыйлық балаларға берілген. Бүгінгі шараға қатысып жатқан балалардың ішінде оқушылар сарайының тәрбиешіленушілері де бар, қала мектептерінің үйірмелеріне қатысатын балалар да бар. Одан бөлек саз колледжінен қонақтар келді, музыка мектебінен қонақтарымыз келді, мейір балет мектебінен біздің қонақтарымыз келді. Жаңа жылдық кешке 300-ден аса оқушы қатысты. Олардың барлығы делік бүгінгі күнге дейін республикалық байқаулардың жеңімпазы атанып үлгерген. Менің арманым үйеді баспана сыйлады Арыспалай Кіранбай. Мен үйлі болдым. Әкеме машина сыйлады. Мен оған алғыс білдіремін. Біздің Қазақстанның президенті Қасым Жомарт Тоқаевқа қатты рахмет айтамын. Осындай іс-шара қойғанына сіздерді қатты жақсы көреміз. Қасым Жомарт Тоқаевтан төсбелгі алғам, куәлігін алғам. 60-тан аса диплом бар. Өте үздік оқығанмын. Гүлназ Асан, Жансерік Сұлтанбек, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.